Қаңғыбас иттің де іздеушісі бар. Алматылық жануарларды қорғаушылар ветеринария орталығын жауапқа тартуды сұрап, прокуратураға шағымданды. Себебі ит аулаушылар төбеттерді тапаталысты өлтіріп тастайды деп жазғыруда. Ал олардың берген жауабы қандай және ит аулау жұмыстарына қанша миллион теңге жұмсалады? Қаңғыбас жануарларға қатысты қызықты мәліметтер Диас Нұрақымның бейнематериалында. Татьяна Федосееваның жануарлардың жанашыры болып, төрт аяқты мақлұқтардың қорғаушысына айналғанда 2 жылдан асыпты. Қайда жүрсе де қаңғыбас иттер мен мысықтарды құтқарып қалуды көздеген жан, жақында болған жайды айтып жағасын ұстап отыр. Келіншектің сөзіне сенсек, осыдан 10 шақты күн бұрын ит аулаушылар аулада жүрген иесіз төбеттерді ұстап алудың орнына аяусыз өлтіріп тастаған. На моих глазах, в моем дворе убили. Он күн бұрын менің көзімше ит аулаушылар бір төбетті буындырып өлтірді. Бұл жауыздық деп есептеймін. Сондықтан бірден Алматы қалалық прокуратурасы мен аудандық ішкі істер басқармасына шағым жаздым. Қаңғыбас иттердің қамқоршысы қазір ветеринария орталығын жауапқа тартуды талап етуде. Себебі Алматыдағы иесіз иттерді ұстап тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету осы мекеменің мойнына жүктелген. Мұндағы қызметкерлер ит аулаудың иттірлік екенін жасырмайды. Соған қарамастан кез келген төбетті 3 күнге дейін дінаман ұстаймыз дейді. Егер осы аралықта иесі табылса, ауланған жануарлар кері қайтарылады екен. Оны ұстағанда тұзақпен ұстайды. Тұзақпен ұстағанда енді иті өзінің енді қаңғыбас ит болғаннан кейін жұлқынып айтып кеткенде оны босағысы келгеннен кейін соны қылқынғаннан кейін сөйтіп тұншығып кішкене енді иесінен айырылған жағдай болған енді. Сондықтан ол кісінің көзіне оны кәдімгідей өлтірген деп көрінген шығар. Сондықтан ол кісінің арызданғаны сөйтіп айтқаны сол мәселеден шығып тұр деп ойлаймын. Бірақ бұл істе тәртіп сақшылары қылмыс құрамын таппапты. Сондықтан иесіз иттің өлімі жылы жабылған. Есесіне қаланы қаңғыбас иттерден тазартуға биыл 118 миллион теңге қаржы қарастырылып отыр. Қыруар ақшаға 17 мың ит жойылады деп жоспарланған. Бірақ мұнымен іс бітпейді. Себебі оңтүстік Астанада бейресми дерек бойынша 30 мың жабайы ит мысық бар екен. Шенеуніктер оларды алдағы 3 жылда толықтай тазартуға бел буып отыр. Диас Нұрақын, Алмас Нұрдос, 7 арна, Алматыдан.